Аурудың көбі ер азаматтардың арасында. Жыл сайын елімізде 13 мыңдай адам қатерлі ісіктен көз жұмса, соның көбі ерлер екен. Өлімнің өсуі Маңғыстау, Қызылорда, Абай, Ақтөбе облыстары мен Шымкент қаласында тіркеліпті. Қазіргі таңда Қазақстанның статистикасы жыл сайын 13 мыңнан астам адам онкологиялық диагнозбен диагнозы қойылады. Жалпы әлем бойынша 10 миллионнан астам адам жыл сайын онкологиялық аурулардан көз жұмады. Сондықтан да бұл тек қана Қазақстанға маңызды емес, жалпы бүкіл әлемге маңызды мәселе. Ал жалпы жылына 40 мыңнан астам тұрғыннан онкологиялық дерт анықталады. Оның 5 мыңы сүт безі, 4 мыңға жуығы өкпе рагы. Бүгін Алматыда Best of ASCO Қазақстан 2024 онкологтар саммитіне жиналғандар осындай аурулардың алдын алу жолын іздеді. Оған түрлі елден мамандар қатысты. Халықаралық және отандық сарапшылар атшаман ауруды емдеу мен диагностикасының жаңа тәсілдерін талқылады. Сондай-ақ науқастардың өмірін ұзартуға септігін тигізетін медициналық препараттарды таныстырды. Өкінішке орай, соңғы кезде бұл ауру жас талғамай барады. Бұрын 2-де жастағы адамдар шалдықса, қазір 18-ден асқандардың арасында да жиі кездеседі екен. Данная конференция проводится. Биыл әлемнің екі елінде осы Best of ASCO конференциясы өткізіліп жатыр. Бірі Қазақстанда, екіншісі Бостонда. Шара Америкалық онкологтар қауымдастығының қолдауымен өтуде. Конференцияның жұмысы 13 секцияға бөлінеді. Қатерлі ісікті емдеудің жаңа тәсілдері туралы кеңірек талқыланды. Тәжірибелі дәрігерлер, студенттер, резиденттер бір-бірімен танысып, ақпараттармен алмасып, түрлі тәжірибе жинайды.